Жалпы осы жайықпен айналысып жүргеніміз сол жаңа 2012 жылынан бастап біз сол кезде көпір жаңағы жағаға жақындамайды, қайрандап қалды. Оны экскаватормен қазып, тереңдетіп, ол 2-3 күннен кейін құм жаңағы үйтіп қайтып жақындамайды жаңағы. Сол кезде бір әлі есіме түседі, жаңағы кезіндегі экологтарды айтам да, сол кезде штраф салып кетеді. Ойдай ақша, ол кезде 15 мың теңге бір талай ақша 2012-де. Қазіргі заманда сондай экологтар көп болса екен деймін жаңағы. Жарты метр жарды құлатқан үшін жаңағы. Бір жағынан ойда болды, ертең мына жайық құрыса не болады, болашақ тағдырымыз балдарымызға не қалады деген сияқты. Жалпы Қазақстан азаматы болғасын, өз болашақ балдарымызға артымыздан, олар артымыздан күлмейтіндей қылып, сондай не қалдыруымыз керек. Ал біз енді Коминтерн микрорайонына келдік, жаңағы құм өндіріп жатқан жеріне. Көріп тұрсаңыздар, мына құмдарды өндіріп кеткен, жайықтан тікелей қазу несімен. Ол жаңағы бірінші зауалы, мына келіп жатқан сулай келіп көтергенде, мынандай жаңағы іргелері су толып, жарлар құлай бастайды жаңағы. Қарап отырсаңыз, мына жарлар құлап жатыр іргелерінің бәрі. Ана жерде жаңағы ПГС өндірілмеген, теп-тегісімен жатыр, міне мысалы. Міне жақта аралдар пайда болды жаңағы, үлкен аралдар. 2011-ден бастап, 12-ден бастап екен, бұлар рұқсат алып, қаза бастады. Сол кезден бастап мен осы немен айналысып жүрмін жаңағы. Болмайды, бұны тоқтатайық, себебі осындай завалдар басталады деп. Мына екінші құм өндіріп жатқан жерге келдік, жайық басына. Құм өндірген жерде анандай отложение болады, ана жағадан көрініп, тегістей бөлініп шығып тұр жаңағы. Урал, как живая река, имеет свое дно, свое русло, перекаты, острова, мели, побочные, различные термины. Это живая река. Дно Урала – это то же самое, что почва для степи. Плодородная почва. Нарушая дно, мы нарушаем экосистему. Мы говорим об экосистеме. Экосистема – это с устоявшимся дном, со своей флорой, фауной. Даже та растительность, которая на Урале произрастает, это своеобразная лаборатория по очистке, по санитарной очистке реки. Поэтому все дноуглубительные работы – это губительно для реки, потому что они изменяют режим, потому что они изменяет условия существования водного потока, и в конечном счете это просто простая добыча полезных ископаемых, строительных материалов, никакого отношения к оздоровлению Урала она не имеет. Арналған карьерге келіп тұрмыз қазіргіде. Жайыққа қатысы жоқ. Оның бірақ 19 жылы спецстрой сервис рұқсатын алып, осы жерден құм өндіріп жатыр. Ешқандай жайыққа зияндығы жоқ мұны. Енді айта кететін, осындай карьерлар бізде қала бойынша жеткілікті. Арналған карьерлар жаңағы. Көктемде су құйылып, өз орны толып, жаңағы ешқандай зияны жоқ. Сондықтан мына жайықтан тікелей өндірісті тоқтатудың да мақсаты осы, себебі осындай карьерлардың көптігі бізде. Жайықтың суы соңғы 16 жылда 5 метрден аспай тұр деңгейі. Тек қана су жаңа 16 жылдың ішінде 2017 жылғана 588 сантиметр құрады. Енді жайықтың суының азаюы, болмаса көбеюі, кейбірде мысалы жоғарыдағы Ресей территориясындағы су қоймаларында да кейбірде егертамыз осының кесірі деген сияқты. Бірақ бұл жерде тағы да бір нәрсе бар. Бұл су қоймалары 90 жылдардан бұрын салынған. Қазіргі таңда Элька су қоймасында да су жоқ.
оның 30%-дай бос тұр қазір. Себеп сол Ереклаға да су түспейді. Ерекланың жоғары Верхний Уральский магнитогорский тағы да 2 су қойма бар. Әрине, бұл су қоймалардың әсері тимейді деп айта алмаймын. Жайықтың сулылығына. Енді басынан бұлып тастағаннан кейін бәрібір солады ол су. Бүгінгі таңда Ерекла су қоймасынан жайыққа судың лақтырылуы секундта 15 ақ текше метрді құрайды. Қарасаңыз, Ерекла негізгі жайықтың негізгі арнасына орналасқан бастапқысында. Бірақ қазір жайықтың өзінен бүгінгі таңда Инноварсово гидробекетінен 400 кубтай ағып секундына. Яғни жаңа Ерекланың суға лақтырған судың ешқандай тап сондай әсері жоқ. Да, значит, круглый стол по проблемам экосистемы Урала, сохранения экосистемы Урала. Значит, это имеется специальная комиссия российско-казахстанская по сохранению экосистемы реки Урал. Она связана с тем, что эта экосистема очень быстро деградирует, и деградация связана с особенностями как самого Урала, очень уязвимая экосистема, так и, конечно, с хозяйственной деятельностью, ростом, увеличением забора воды на хозяйственные нужды, как в России, так и в Казахстане, без нерациональным использованием воды, ну и конечно же, с глобальным фактором изменения климата, который тоже во многом связан с деятельностью человека. Оно связано со многими факторами, но главным образом оно связано с тем, что, конечно, очень построены сотни плотин, водохранилищ, перемычек различных, гидростанций. И, конечно, они нарушают естественный исток. Раньше считалось, что это как бы экономически оправдано, но оказалось, что это с долгосрочной перспективы, с более широкого взгляда, с учетом в том числе социальных и экологических последствий, которые сразу не проявляются, выяснилось, что это было ошибочное решение. Поэтому все нынешние решения для акиматов, в том числе акиматов Западно-Казахстанской области или там российских губерний, которые считают, что для решения проблемы нужно строить дополнительное водохранилище, они тем самым усугубляют проблему. Это называется ошибочные серые решения. Необходимо просто восстанавливать естественный сток, который является более надежной основой для водоснабжения. Специфика такова, что научные учреждения, которые могли бы заниматься проблемами бассейна реки Урала, сосредоточены в столицах, но ни в одном из 6 субъектов Казахстана и России, ни в Атырау, ни в Актюбинске, ни в Уральске, ни в Башкирии, ни в Челябинске, ни в Оренбургской области нет специализированных научных подразделений, которые бы занимались проблемами Урала. Мы занимаемся на общественных началах. Видите, да, я могу сказать, что из Москвы, из Нур-Султана проблемы Урала далеки, и они их, конечно, не чувствуют. Ну, в Казахстане это более чувствительно, а в России Урал – это 30-я река. Поэтому дали согласие возглавить комиссию, которая создана в соответствии с соглашением, российско-казахстанским соглашением о сохранении экосистемы трансграничного бассейна реки Урал. Общественность добивалась подписания этого соглашения около 20 лет. Вот были российско-казахстанские экспедиции, которые привлекали внимание. Эта комиссия наконец-то создана, но она создана в 2018 году, но она до сих пор не приступила к работе. Я говорю об этом как член комиссии. Я, да, член комиссии, но она существует на бумаге. Плана работы комиссии нет. Последние годы в связи с пандемией она вообще не заседала. Вот поэтому комиссия не приступила к работе. А со стороны России финансово выделяется на работу комиссии? Деньги? Нет, никаких. Это общественная комиссия. Деньги выделяются на какие-то научные исследования, на гранты, которые могут выиграть любые организации.
отнюдь не те, которые расположены в бассейне реки Урала. Их может выиграть Москва, Санкт-Петербург, Мурманск, может, Якутск и так далее. Потому что сейчас же у нас тендер объявляется. Ну, деньги не влияют. Я знаю, что темы выполнялись и в Казахстане, и в России такие темы выполнялись, но результат их действий, он никак не влияет, он никак не связан с теми проблемами, которые мы пытаемся решить. Бұл сол мына неткеннен бастап жаңағы мына нақшалар басталады ғой, Ал біз қазір мына айналма көпір, жаңа көпірдің тұсына келдік. Мына жоғарыда бізде ПГС өндіріп жатқан жер мына бір поворот жерде. Енді мына аралдар міне осылардан пайда болған аралдар. Күні кеше мынау кішкентай болды, бұлар енді кашеттап ана жерлерді тайыздығын нетіп жатқан, тереңдетіп жатқандар. Бірақ оны қазір қозғауға болмайды, себебі суды лайлап, ана мосттың ар жағына барып тунай береді ол жаңағы құмдары. Сондықтан мына шешім, жасап жатқан шешімдер өте қате. Айтып жүрген осы маған сұрақ, осындай сұрақ қойды. Олар жаңағы жайықты тереңдетіп жатыр ғой, өндіріп жақсы ғой дейді. 11 жылдан бері тереңдеткен, бір орыннан тереңдеткеннен міне жақтан аралдар шығып жатқан, одан бізге ондай пайда келіп жатқан жоқ. Сондықтан жайықты мүлдем қозғауға болмайды. Мүлдем. Ол өзі руслысын, өзі соғады жаңағы. Қазір жалпы мына осы іспен айналысып жатқан батыр кемесіне барып сұрап көрейік, қандай нелер шаралар жасап жатқанын. Содан білуге болады да, қателерін түзеп. Сұхбат алайық дегеніміз, сұхбаттарын бермейді, жұмыс бабымен бере алмаймыз дейді. Мына отложение кеше мен Facebook желісінде айтқам, қателер қандай қате екенін қазір айта кетейін. Өздері де жаңа айта кетті бізге. Мына отложение мына жерге жасау дұрыс емес, судың жағасына. Мына сайсалар бар, осыған ұзартып, осыға қайдаса, онда действительно таза болатын еді жаңағыдай. Тазалағандар көрінеді. Өздерінде айтып тұрғанда сол шыны керек, бірақ жағдайымыз жетпейді дейді. Жаңағы мына жаққа созып, ағызу жаңа оны біресе өзіміз сынамыз, жұмалап тұрып сынамыз дейді. Ондаймыз осы қазір сынып тұрған күйі енді, осы тұрған күйі. Сосын көп мәселелер туады, енді осы жайықтымызды қалай құтқарамыз, қалай сулығын көбейтеміз деген әркімнің өзінің ойы бар. Меніңше оны сан-саққа жүгіртпей, біріншіден ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу керек. Соңғы 30 жылдың ішінде жайықты зерттеген біздің тарапымыздан, мен Қазақстанда айтып тарапымыздан зерттеген бір мардымды жұмыстар көрген жоқпыз. Бұрынғы қазақтың су шаруашылығы бір институт мекемесі болды, Тараз қаласында болды, қазір бар ма жоқ па білмеймін. Тағы да бір географиялық, тағы да бір қоғам бар. Олар да айналысып жүр, арасында кейбір мамандарын көрдім, еңбектерін өткенде бір осындай кездесу болғанда бір жігіт лекциясын оқыды, сол жігіттің лекциясына бірталай көңіліміз толды. Егер сол адамдар қолға алып, жайықтың басынан бастап зерттеу жүргізсе, жағдайын білсе, онда айтып тұрған не, мынандай бір түсінік бар. Су теңгерімі деген, орысшасы водохозяйственный баланс дейді. Кімге қанша керек, қайда кетіп жатыр, соны біз анықтауымыз керек. Біз әрине өзіміздің республикадағы су қоймалары, қандай өзендер бар, одан қандай су түсіп жатыр, оны біршама білеміз. Біршама деп айтып тұрған себебім дәл білмейміз. Қазір көп сондай мекемелер жоғалып кетті. Су шаруашылығына айналысады. Исследования уже многие годы проводятся, десятилетия проводятся. Они все это знают и говорят, что с чем связаны проблемы, что необходимо прекратить, что необходимо отменять и изменять, возвращать обратно. Они это все говорят, но дело в том, что у наших систем управления, которая государственная, у нее свои рамки, в которых они действуют, потому что они должны отчитаться, например, о том, что они увеличили поливы орошаемых земель, и им нужно отчитываться перед президентом и правительством. Им необходимо отчитаться, что вот они построили какой-то новый водопровод. Необходимо отчитаться, что они там создали новые поля орошения. Поэтому у них индикаторы, по которым они отчитываются, они не то что не всегда, а часто существенно не совпадают с тем, что предлагают эксперты и ученые.
Потому что политические рамки, в которых работают лица, принимающие решения, я имею в виду правительство, министерство, акиматы и бизнес, они не способствуют тому, чтобы увидеть значит, реальные причины проблемы и их решать. Потому что, например, министр имеет средний срок работы в Казахстане 2 года. Ну, за эти 2 года он должен показать что-то, чтобы продолжить карьеру. И сможет ли он за эти 2 года восстановить лес или восстановить качество водоема? Он понимает, что не сможет, поэтому он выбирает из всех решений те решения, которые более видны, как рубка дров. Ударил и 2 полена. И он выбирает те решения, которые, как правило, ухудшают и углубляют проблему. Енді биыл облыс әкімі жаңағы мыңда бір рахмет айтам. Құлақ салып жаңағы маған көмектесіп жатқанына жаңағы. Иә, соның дәлелін жасасам, мен осыларды тоқтатуға дайынмын деп халықтың көзінше айтты.